Туғаннан Құдай тектеткен, қазақта батыр жоқ деп пе ең? Оғландар-ай, отан деп соңынан қанды оқ дерткен. Бабалар басын бәс қылып, аналар жасын көп төккен. Жойылып кете жаздаған Сталин деген көкбеттен. Ала сапыранда бір аунап, Алаш орда деп ұрандап, Әлихандай бек төккен. Бұйырар деп бір бақыт, Ахмет, Мағжан, Міржақып жандарын құрбан етпеп пе еді? Жүсіпбектердің зарымен, Бейімбеттердің қанымен бейбіт күнге жетпеп пе ек? Әр қазақтың баласы арыстарды ұл қызыңа жаттатыңдар мектептен. Халық жауы боп атылып, ел аман болсын деп кеткен.